Осы Шығыс Қазақстан облысында орман өрті көбейіп тұр. Күн сығала 94 рет өрт болған. 900 гектардан асам алқап жанып кетті. Оның 70%-не найзағай түскен, қалғаны тұрғындардың салғырттығы. Қазір өңірдегі бірнеше ауданда өрт қауіпі бар. Орманға кіруге қатаң тыйым салынды. Әсіресе жасыл желегі көп, Күршім, Бесқарағай, Көкпекті, Барадулиха аумақтарында шектеу енгізілген. Құтқарушылар күн сайын әуеден шолу жүргізеді. Бұдан бөлек космомониторинг барлау жүйесін де пайдаланады. Спутниктің арқасында мамандар 400-ден астам өртті сөндірген. Маңызы бізге өте жақсы, өйткені ол космомониторингтің нүктелері, термонүктелері біріншіні Шығыс Қазақстан облысының төтенше жағдай департаменті жедел кезекшесіне түседі. Ол жедел түрде қай ауданда анықталды, сол өртті соларға жібереді. Олар өз күштерін сол термонүкте қай жерде анықталды, сол жерге жіберіп, ары қарай сөндіру жұмыстарына кіріседі.